Уралда 200-ге тарта жас отбасы қуанышқа кенелді. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында қала іргесіндегі Зачаган кентінде 90 пәтерлік 2 үй пайдалануға берілді. Үйлердің құрылысына республика бюджетінен 2 миллиард 680 миллион теңге қаржы бөлінген. Толығырақ осы өңірдегі тілшіміз Талғат Серікқалиұлы тарқатсын. Шаттыққа кенелген 180 шаңырақтың бірі Женіс пен Айман Ырысқалиевтердің отбасы. 7 жыл бұрын отау құрған жастар бұған дейін бірнеше пәтерді жалдап көшіп қонып жүрді. Баспана қиындығын көре жүріп, Сәуле мен Баян есімді қос бүлдіршінді өмірге әкелді. Әлеуметтік салада еңбек етіп жүрген жастар тілегі мемлекет қамқорлығының арқасында орындалды. Енді өте қуаныштымыз осы үйді алғанымызға, осы елбасының осындай жас отбасылар үшін осындай программалар жасап, осы үйді алуға мүмкіндік бергеніне біз өте қуаныштымыз. Осылай тағы жас отбасылар үйлі бола берсін деп тілейміз. Мұндай толқынысты сәтті Ғұмаровтар отбасы да бастан кешіруде. Азамат пен Сәуленің ұлы мен қызы ата әжесінің шаңырағында дүние есігін ашты. Жастарды тұрғын үймен қамту мақсатында қабылданған бағдарлама арқасында енді олардың да өз баспанасы бар. Бұрын біздер ата-аналарымызбен тұрдық. Кішкентайларымыз болды, осындай кішкентай жанұямыз болады енді. Балдарымызбен бір пәтерлік квартирамызды алып, өте қуаныштымыз. Жастар баспаналы болу бақытына оп-оңай қол жеткізген жоқ. Бағдарлама аясында салынатын 360 пәтердің әрқайсысына кем дегенде 3 отбасыдан келді. Дегенмен биыл қалада 1000 шақты отбасы баспаналы болған. Осы оң үрдіс келер жылда жалғасын таппақ. Тағы осында 2 үй, мынау 1.90-да берілетін болады жас отбасыларына. Жалпы үстіміздегі жылы 52 мың шаршы метр пәтер Орал қаласында іске қосылды. Ол 1000 пәтерді құрайды. Бұл тұрғын үйге мұқтаж адамдарға берілетін болады, 200 пәтер. 4 үй мынау жас отбасыларға беретін болады. Биыл Оралда жалпы саны 7 үй салынды. Оның 3-ші кезекте тұрғандарға, ал 4-ші жас отбасыларға арналған. Келер жылда бұл мақсатқа 2 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталмақшы. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Мырзағалиев, Орал.